Халық үміті әлеуметтік идеялар байқауының жеңімпаздары анықталды. Көпшіліктің ашық дауыс беруі негізінде ұйымдастырылған сайыста еліміздің барлық аймағынан ең үздік 50 жоба таңдалып алынған. Байқаудың әрбір жеңімпаз халық қайырымдылық қорынан 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйлық алады. 42 айында басталған байқауға үміткерлер еліміздің түкпір-түкпірінен қатысқан. Олар халықтың аз қорғалған топтарына әлеуметтік қолдау көрсетер, қоғамның өзекті мәселелерін шешуге септігі тиер түрлі жобаларын ұсынған. Солардың ішінен ең үздіктері таңдалды. Мәселен, жүлдегерлер қатарындағы Абылайхан Әбдіраш елордада медицина саласындағы еріктілер мектебін ашу туралы бастамасын ұсыныпты. Арнайы дайындықтан өткен еріктілер хоспис, диспансер мен ауруханаларда көмекке мұқтаж науқастарға күтім көрсетеді. Уход жасайды, орындарынан тұрғызады, сосын жаңағыдай түрлі жаттығуларды, сосын мысалы сыртқа шыққысы келсе прогулка жасатады. Қаржылай жүлде инклюзивті театр труппасына да бұйырды. Денсаулығында менталды өзгерістері бар 20 адамнан құрылған өнер ұжымы түрлі спектакльдер қоюмен айналысады. Олар байқауға маған қара жобасын ұсынған, яғни дамуы ерекше адамдардың бейне портретін жасап, көрме ұйымдастырмақ. Басты мақсат бұқараға барлық адамның теңдігін дәріптеу екен. Бірнеше күн бұрын халық қайырымдылық қорынан хабарласып, конкурста жүлде ұтқанымызды айтқанда өте қуандық. Топ мүшелері атынан жобамызға қолдау көрсеткендерге алғыс айтамын. Конкурсқа қатысушылардан Қазақстанның әр өңірінен жалпы саны 405 өтініш келіп түскен. Байқаудың жүлде қоры 50 миллион теңгені құрады. Әрбір жеңімпаз 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйлық алады. Айта кетсек, жеңімпаздардың толық тізімі халық үміті кейзет сайтында жарияланған. Айдана Мейрамбайқызы, Влад Шишко, Информбюро.